Азан кизет ислам агарту порталы ұсынады. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббиль аламин. Вассалату вассаламу аля сайидина ва каидина ва кудуатина ва куррати уюнина Мухаммада ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті бауырлар, жамағат, Алла Тағала келген қадамдарымызды сауапқа жазсын. Алла Тағала құлшылықтарымызды өзінің разылығы үшін жасайтын дұғаларымызды қабыл етсін. Біздің дініміз адамдардың жан дүниесін тәрбиелеуден бастайтын дін. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды жалпы ғұламалар «Хуа кәне табибен лил құлуб» дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол жүректердің дәрігері болды дейді. Жүректі жаман ниеттен, жаман ойдан, жаман пейілден, басқа қандай жүректің дерті бар, соның барлығынан тазалаумен айналысқан біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Сондай бір хадистердің бірі Абу Хурайра радиаллаху анху жеткізеді. Имам Бухари мен Имам Муслимнің кітабында келтірілген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: «Ла тахасаду» дейді. Бізге айтып жатыр: «Сендер бір-біріңді өзара көралмаушылыққа салынбаңдар» дейді. Көралмаушылық деген не ол? Көралмаушылық деген біреудің басындағы бақты оның басында болуын қаламайсың. Біреудің бойындағы жақсылықтың оның бойында болғанын қаламайсың. Тек сенде болса. Ода болғанын қалап, және сенде де болғанын қаласаң, ол көралмаушылық хасад емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осыны айтып отыр. Яғни, сен досыңа, бауырыңа қысқаша айтқанда жақсылық тілемейсің. Осы міне көралмаушылық. Олай жасамаңдар дейді. Сен өзіңе жақсы көрген жағдайды бауырыңа жақсы көрмегенше, сен шынайы момын мұсылман болмайсың деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде айтады. Мұсылман қоғамында көралмаушылық деген дерт болмау керек. Мұсылман пенденің жүрегінде көралмаушылық деген, яғни өзінің бауырына, досына, жақынына жақсылықты тілемеушілік деген қасиет болмау керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осыны айтып отыр. Бұл демек жүректің дерті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жүректеріңді емдеңдер деп жатыр. Арғы айтады: «Уәлә тәнәжәшу». «Уәлә тәнәжәшу» яғни барып сен бауырыңның саудасын өткізбеу мақсатында бостан босқа бағаны көтеруге себепші болма дейді. Оның тіршілігі, ол бір нәрсені сатып жатыр, немесе алып жатыр. Сен жай ғана соның саудасы жүрмесін деген ниетпен барасында бағаны көтересің, немесе алайын деп тұрған адамды ойын бұзасың, міне осы. Бұл арғарата өзара дауға алып барады, өзара келіспеушілікке, бір-бірімен төбелеске де алып баруы мүмкін. Мұсылман қоғамында ондай болмау керек. Екі мұсылманның арасында ондай жаман сәрекет, ой, немесе пейіл болмау керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мақсаты міне осы. Сосын айтады: «Уәлә тәбәғалбу». Бір-бірлеріңді жек көрмеңдер. Өзара бір-бірлерін жек көрмеңдер. Себебі сендер, уа момын мұсылмандар, бір-бірлеріңе бауырсыңдар. Бір үйдің балалары қалай бір-бірін жақсы көреді, сол секілді сендер бір-бірлеріңді жақсы көріп қолдауларың керек. Бір-бірлеріңе деген пейіл ниеттерің солай таза болу керек. Қолыңнан келмесе де сен жақсылықты тілеп тұр оған. Қолымыздан көп нәрсе келмейді бауырымызға жасауға. Келген нәрсені жасау керек, келмеген нәрседе біз ең болмағанда жүрегімізбен, тілімізбен оған тілекші болуымыз керек. «Уәлә тәдәбару» дейді төртінші мәселе. Бір-бірлеріңе теріс қарап кетпеңдер. Яғни ренжісіп қалдыңдар ма, сол үйде теріс қарап кетіп қалмаңдар. Момын мұсылман, момын мұсылманмен ренжіскеннен кейін 3 күннен артық сөйлеспей жүруі
тыйым салынган биздин шариатыбызда. Үч күнгө дейин гана ашуу басылганча, ренши басылганча кичкене жеңилдик менен карайды шариат. Ар карата экөө бири-бири менен амандашып, бауыр болуу керек. Ар карата шайтандын жетегинде кетип калмау керек. Сондуктан пайгамбарым саллаллаху алейхи ва саллям айтып атыр: "Олай жасамаңдар. Аль-муслиму ахул муслим." Пайгамбарым саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Момун мусулман ол момун мусулманнын бауыры" дейт. Момун мусулман, момун мусулман ла язлимуху. Оган зулумдук жасамайт дейт. Адил болот. Оган зулумдук жасамайт ойунда, оган зулумдук жасамайт пикиринде, оган зулумдук жасамайт иси менен, зулумдук жасамайт кандай жагынан болсо да оган зулумдук жасамайт. Оган яны зыянды жеткизбейт. Ва ла яхзулуху. Момун мусулман, момун мусулманнын бауыры оны кыйын жагдайга тастап сатып кетпейди дейт. Ла яхзулуху. Саткындык биздин динимизде эң үлкен жаман касиеттердин бири. Момун мусулман өзүнүн момун мусулман баурун сатпайды дейт. Ва ла яхкируху. Тагы да бул жүрөктүн дерттеринин бири. Яны оны төмөн санап кемситпейди дейт. Момун мусулман момун мусулманды кемситпейт. Біреуді кемсіттіңіз бе, демек сізде тәкаппарлық бар деген сөз. Тәкаппарлық жүректің дерті. Тәкаппарлық жүрегінде зәредей болған адам жәннатқа кірмейді. Тәкаппарлықпен ібіліс жәннаттан қуылды, ол қияметке дейін лағынеттелген тозақта мәңгі қалады, Алла сақтасын. Міне, соны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Ла яхқируху ва ла ябиъ баъдукум аля байъи баъд." Сендер бір-бірлеріңнің саудаларының үстінен сауда жасамаңдар. Күнделікті тіршіліктегі мәселе. Тағы бір хадисте қосымша айтады: "Уала яхти баъдукум аля хиббати баъд", яғни аля хиббати ахихи дейді. Және бауырыңның құда түскенінің үстінен барып құда түспе дейді. Бауырың бір қызбен келісіп жүр. Бір қызбен жайлап сөз байласып жүр. Сен барасында ол қызды бұрып алып кетіп, өзің барып құда түсесің. Бұл біздің шариғатымызда тыйым салынған харам. Сауда да солай. Біреу затты бір машинаны көлікті алайын деп тұр, сіз келдіңіз де, ол миллион қалайын деп тұр, сіз мен миллион 100 беремін, маған бересің ба деп, аукцион емес ол. Бардыңыз да, оның алайын деп тұрған көлігін алып кеттіңіз, бұл харам. Сіз өзіңіздің қаражатыңызбен алып тұрсаңыз да, тыйым салынған. Неге? Себебі ол мұсылмандардың арасында ренішті келіспеушілікті тудырады. Мұсылмандардың арасында олай болмау керек. Сондықтан бізде сауда саттықта исламда. Қашан егер де сауда жасайын деп тұрған мәселе, яғни алайын деп тұрған, сатайын деп тұрған дүниеде бір белгісіз жағдайлар болатын болса, онда ол келісім, ол сауда келісімі дұрыс емес болып, шариғатқа сәйкес емес болып есептеледі. Неге? Бір қап бір нені сатайын деп тұр. Ішінде бидай деп тұр, бірақ сатып алушыға ол белгісіз бидай ма, арпа ма, ала салды. Олай болмайды. Ол анық бидай алып атқанын толық білу керек. Сол кезде сауда келісім. Яғни алушыға да, сатушыға да заттың жағдайы белгілі болу керек. Неге? Егер белгісіз нәрсені сатып, кейіннен ол алған адам оны өзінің ойындағыдай болып шықпай қалып, ренжіп жататын болса, арада даудамай болады. Ұрыс болады, керіс болады, реніш болады. Арғарата дұшпандыққа айналып кетуі мүмкін. Момын мұсылман қоғамда олай болмау керек. Міне, сондықтан пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям айтып атыр: "Сен бауырыңның саудасының үстінен сауда жасама" дейді. Сосын пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Ат-тақва хауна" дейді. Жігіттер, бауырлар, пайғамбарымыз айтып атыр: "Үш рет осы жерді көрсетті" дейді. Тақуалық мына жерде болады деп жүрегін, көкірегін көрсетті дейді. Тақуалық мына жерде болады, тақуалық мына жерде болады, тақуалық мына жерде болады. Тақуалық тілде емес. Тақуалық біздің жасайтын кейбір әдемі әрекеттерімізде емес. Риямен бар. Тақуалық осы жерден басталады. Тақуалық осы жүректің тазалығынан басталады. Пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям тағы да имам Муслим мен имам Аль-Бухари риуаят еткен хадисте айтады: "Ва инна фил джасади мудгатан иза салахат صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله" дейді. Адамның денесінде бір кесек ет бар. Сол кесек ет дөзелетін болса, яғни жүрегі,
жүрегі оның көре алмаушылықтан, жүрегі біреуді жек көруден, дұшпандықтан, зұлымдықтан, жаман ойдан, ғайбаттан, біреу туралы тағы да жаман пікірде болудан, барлығынан тазарды ма жүрегі? Жаман ниеттен сол кезде адамның денесінің барлығы да дұрысталады дейді пайғамбарымыз. وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ. Егер жүрегі бұзылатын болса, яғни ниеті бұзылатын болса, тақуалық болмайтын болса бұл жерде, Құдайдан қорқу болмаса, жақсы ниет, жақсы пейіл, адамдардың барлығына жақсылықты тілеп тұру деген қасиет болмайтын болса, онда адамның денесінің барлығы бұзылады дейді. Әлі вахиял қалып дейді пайғамбарымыз. Ол әрине жүрек қой дейді, ол кесек еді. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осы жерді көрсетіп тұр. Сосын ары қарата пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Куллул муслими бихасби мриин ан минаш-шарри ан яхқира ахахул муслим". Яғни адамның дейді ең үлкен істейтін жаман істерінің бірі дейді. Сол жетіп жатыр оның жаман болуына, немесе жамандыққа тұншығып қалуына жетіп жатыр дейді. Ол өзінің бауырын кемсітуі дейді. Өзінің бауырын өзінен төмен санауы. Күллүл муслими алял муслими харамун дамуху ва малуху ва ирдуху. Бітті. Пайғамбар мысалы селем осы хадисте бүкіл мұсылман қоғамының арасындағы өзара жағымды, бауырмалдық, бір-бірімен құрметтескен, жақсы көрген, бір-біріне махаббат қойған, сүйіспеншілігі дұрыс болған қоғамды қалыптастыруға қатысты бүкіл ережелердің бәрін бізге беріп отыр. Бүкіл элементтердің барлығын беріп отыр. Айтады, момын мұсылманның, момын мұсылман үшін харам, оның қаны харам дейді. Яғни оның қанын төгуге болмайды. Оның малы харам, малын тартып алуға, ұрлап алуға болмайды. Өзінің разылығынсыз. Сонымен қатар оның намысы, ар намысы харам дейді. Оның ар намысына тиюге, жала жабуға, кемсітуге, оны балағаттауға, ғайбаттауға болмайды. Ал егер солай болып, осы хадистегі бүкіл бізге үйретілген тәлімді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ескерткен ескертулердің барлығынан сақ болып, сол тәлімді үйреніп, ұстанып жүретін болсақ, онда біз қазіргі тілмен айтқанда идеальный қоғам боламыз. Сондықтан Алла Тағала соны бізге нәсіп етсін. Алла Тағала жүректің дертінен баршамызды сақтасын. Алла Тағала бір-бірін көре алмайтын, бір-бірімен ерегескен, дұшпандасқан, төбелескен, қару көтерген қоғамнан, ондай өзінің құлдарынан болып қалудан сақтасын. Алла Тағала өзінің бізге берген нығметтерінің шүкірін толығымен өтеуді нәсіп етсін баршамызға. Алла Тағала әрбір ісімізде, әрбір еңбегімізде, бейнетімізде баршамызға сабыр нәсіп етсін. Субханака ва бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля анта, настағфирука ва натубу илейк.